Ассаламу алейкум, эфирде экономика бағдарламасы. Біз қаржының тұрарын емес, құрарын және тиыннан теңге жасаудың құралын айтамыз. Алдымен аңдатпа. 9 айда 255 миллиард теңге. Қазақстанға шет мемлекеттерден аударылған ақша осынша. 4,5 миллиард доллар тұратын 11 жоба. Қытай Қазақстанның транспорттық әлеуетін арттыруға атсалысады. Зейнетақы активтер жайында айтамыз. Қордағы мол ақша қалай қорғалған? Инвестициялық табыс көлемі қандай? Енді саладағы осы және өзге де елеулі оқиғаларды рет-ретімен баяндайық. Эфирде Бауыржан Бақытбекұлы. Шетелден Қазақстанға жіберілген ақша аударымдары биылғы 9 айда 255 миллиард 500 миллион теңгені бүтіндеді. Бұл былтырғы көрсеткіштен 15,4%-ке артып. Осы аралықта транзакциялардың саны 7,3%-ке артып, 1 миллион 100 мыңға жеткен. Бұл мәліметті Ranking KZ жариялады. Аударылған ақша көлемі бойынша Ресей Федерациясы алда тұр. Теріскейдегі көршімізден елімізге 129 миллиард 900 миллион теңге жіберілген. Бұл өткен жылғыдан 0,18%-ке көп. Ал Қазақстаннан кері бағытқа жөнелтілген қаражат 58,2%-ден 50,18%-ке дейін азайған. Екінші орында Оңтүстік Корея тұр. Бұл елден аударылған сома 39 миллиард теңгеден асады. Яғни былтырғыдан 2,13 есе көп. Үштікті Қырғызстан түйіндеп тұр. Айырғалпақта ғайын 9 айда біздің елге 21 миллиард 200 миллион теңге аударған. Бұл өткен жылғыдан 29,6%-ке артық. Біздің мемлекеттің үлесі осы аралықта 6%-ден 8,13%-ке ұлғайған. Қытай Қазақстанның транспорттық инфрақұрылымдағы ең ірі инвестор. Биылғы 6 айда салаға тартылған жалпы қаражаттың 31,2%-ы Қытай капиталы. Келесі жылдың соңына дейін екі елдің бірлескен 11 жобасы жүзеге асады. Олардың жалпы құны 4 миллиард 400 миллион доллар шамасында. 2018 жылдың бірінші жарты жылдығында Қытай инвесторлары транспорттық жобаларымызға 15 миллиард 600 миллион доллар құйған. Былтыр дәл осы салаға, дәл осы мерзімде 14 миллиард 800 миллион доллар салған болатын. Жалпы соңғы 3 жыл бойы бұл елден тартылған инвестиция көлемі тұрақты түрде артып келеді. Бұл аралықтағы ең жоғарғы өсім 6,16%-ке дейін жетті. Сала бойынша жіктесе, қытайлық инвесторлар үшін біздің елдегі 5 сала ең тартымды саналады. Олар транспорт және қойма бизнесі, тау-кен өнеркәсібі, қаржы және сақтандыру қызметтері, сосын құрылыс пен өңдеу өнеркәсібі. Қытайдан тартылған барлық қаражаттың 88,9%-ы осы 5 саланың үлесінде. Биылғы 10 айда елімізде 14300 тонна шай және кофе өндірілген. Бұл былтырғы сәйкес кезеңмен салыстырғанда 3,1%-ке аз. Energy Promos-ның мәліметімен бөлісті. Отандық шай және кофенің басым бөлігі Алматы қаласында шығарылады. Шахардың жалпы өндірістегі үлесі 87,4%-ден асады. Бір жылда өндіріс көлемі 0,1%-ке өскен. Ал Қарағанды облысында бұл өнімдер биылғы 9 айда 75%-ке көп өндіріле бастаған. Әзірге отандық сауда сөрелерінде импорттық шай мен кофе самсап тұр. Ел кәсіпорындары жыл басынан бері ішкі сұраныстың тек 29,16%-ын ғана қамтыған. Бұл өнімдерге сұраныс та кеміген. Бір жылда шамамен 6,4%-ке, ал импорт үлесі 3,9%-ке азайды. Экспорт керісінше көбейген. Бір жылда 41,16%-ке. Енді еліміздің зейнетақы жүйесі жайлы әңгімелейік. Өткен 20 жылдың орайында бұл жүйеге талай жаңашылдық енгізілді. Әрине, барлығы қордағы мол қаражатты қорғаудың, ондағы сіз бен біздің жинаған ақшамыздың инвестициялық табысын арттырудың ғамы. Бірақ қазір бірыңғай жинақтаушы зейнетақы қорына еліміздің әрбір 5-ші азаматы ғана тұрақты түрде ақша аударады екен. Тарқатып айтайық. Халықты зейнетақымен қамту ісі бізде заңмен реттелген. Бұл іске үш тарап жауапты. Бірінші мемлекет. Ол зейнетақы жасына шыққан ел азаматтарының бірін қалдырмай ең төменгі мөлшердегі зейнетақымен қамтамасыз етеді. Қалған екі тарап жұмыс беруші мен жұмысшының өзі. Сіз зейнетақы жүйесіне ақша аударымдарын қаншалықты көп әрі жүйелі аударсаңыз, алатын зейнетақыңызда солғұрлым көп болады. Ал халықтың жинақтарының зейнетке шығу сәтінде инфляция деңгейін ескере отырып сақталуына
мемлекеттің өзі кепілдік береді. В этой связи, в принципе... Халықтың жинақтаушы зейнетақы жүйесіне белсенді қатысуы маңызды. Бұл әрбірден соң азаматтардың өзі үшін керек. Азаматтардың жасына байланысты тағайындалатын зейнетақы төлемінің мөлшері. Олардың 1998 жылға 1 қаңтарға дейінгі еңбек өтіліне қарай есептеледі. Мен қазір зейнет жасына жақындаған азаматтарды айтып отырмын. Зейнет жасына толған кезде олардың табысы төмен болса, немесе мүлдем табыссыз болса, яғни жұмыс істемеген болса, онда зейнетақы оларға ең төменгі мөлшерде беріледі. Бұл жеткілікті ме, жоқ па? Әрине жеткіліксіз. Зейнетақымен қамтамасыз етудің әр тараптандырылған жүйесі Швеция, Германия, Норвегия және Чили елдерінің тәжірибесінде бар. Және бұл тәсіл іс жүзінде өзінің тиімділігін дәлелдеген. Қазақстан саланы реформалау кезінде солардың жүріп өткен жолын негізге алды. Қараша айының басындағы статистика бойынша, бірыңғай жинақтаушы зейнетақы орнында 9 триллион теңгеден астам қаражат жиналды. Оның 8 триллион 900 миллиард теңгесі азаматтардың міндетті зейнетақы жарналары, 190 миллиард теңгесі кәсіби міндетті зейнетақы жарналары. 10 айдағы таза инвестициялық табыс 715 миллиард 500 миллион теңгеден асқан. Жылдық өсім шамамен 7,5%, яғни осы аралықтағы инфляция деңгейінен 2 есе көп. Сарапшылардың айтуынша, бірыңғай қордағы активтердің 90% қазір сенімді ғам сапалы қаржы инструменттеріне инвестиция ретінде салынған. 2018 жылдың 1 қазандағы жағдай бойынша зейнетақы активтерінің 75,7% тәуекелі өте төмен қаржы инструменттеріне салынған, яғни 3А-дан 3Б-ға дейінгі рейтингілерде. Тағы 15% 2Б-дан минус 2Б-ға дейінгі тәуекелі орташа төмен қаржы құрылымдарында. Жіктеп айтсақ, 47% Қазақстан Республикасының мемлекеттік құнды қағаздарына, квазимемлекеттік ұйымдардың және еліміздің екінші деңгейлі банктерінің облигацияларына, сондай-ақ еліміздің және шетел банктерінің депозиттеріне салынған. Валюта бойынша қарастырсақ, инвестициялық қоржынның 69% теңге түрінде, қалған 31% шетел валютасында сақталған. Соңғысында ақш долларының үлесі басым. 2014 жылдың сәуір айынан, яғни бірыңғай жинақтаушы зейнетақы қорын құру процесі аяқталғаннан бері, зейнетақы активтерінің табысы 49,4%-ке жеткен. Бұл аралықтағы инфляция деңгейі 41,178%. Демек, зейнетақы жинақтарынан осы кезеңде 7,162% көлемінде таза табыс түскен. Жинақтау жүйесінде жарналардың жүйелігі де үлкен маңызға ие. Ресми дерекке сүйенсе, қазір ел азаматтарының әрбір 5-сі ғана зейнетақы шотына тұрақты түрде ақша аударып тұрады. Кейін зейнетақы мөлшерін белгілеу кезінде бұл міндетті түрде есепке алынады. Қазір бірыңғай жинақтаушы зейнетақы қорында 10 миллионға жуық шот ашылған. Ай сайын тұрақты түрде, соның 1,5-2 миллионына ғана жарна аударылады. Қалғандары өкінішке қарай ақша аударымдарын 1,90-да, жарты жылда, тіпті 1 жылда 1 рет қана жасайды. Ертеректе ашылып, 1-2 мәрте ғана ақша салынған шоттар да бар. Айтайын дегенім, халық зейнетақы жарналарын аударудың мән маңызын жете түсінбей жүрген секілді. Жыл басындағы дерек бойынша еліміздің 2 миллионға жуық азаматы өзін-өзі жұмыспен қамтығандар санатына жатады. Бұл категориядағы халықтың тұрақты табысы бар. Бірақ олар не салық төлемейді, не зейнетақы жүйесіне қатыспайды. Бұл олқылықты жоюға келер жылы енгізілетін бірыңғай жиынтық төлем оң әсер етеді деген сенім бар. Жоғарыда айтқанымызда 2-10 жылдықта егемен еліміздің зейнетақы жүйесі талай мәрте түрленді. Білесіз, бір кездері жеке зейнетақы қорларда жұмыс істеп тұрған, бірақ бір сыпырасы активтерді тиімсіз басқарған соң, салымшылардың табысы мардымсыз болған соң, үкімет бірыңғай жинақтаушы қор құрып, бар жауапкершілікті ортақ операторға берді. Әлгінде айтқанымызда енді қордағы қомақты қаражатқа мемлекет кепіл. Сондықтан бейнетіңіздің зейнетін көргіңіз келсе, қарттық шаққа қаржы жинауда бейқам болмаңыз. Эфирде экономика бағдарламасы болды. Біз қаржының тұрарын емес құрарын және тиыннан теңге жасаудың құралын айтамыз. Көріскенше!